Сержан, қорқып кеттіңіз ғой. Қайда қарарыңызды білмей қалдыңыз ғой тіпті. Адан басталатын қыз келіп қалды ма, не болып кетті деген сияқты. Бүгін Сержанның атын ашу күні ба? Ал енді шақырайық, одан кейін барлығы белгілі болатын сияқты. Студияға өзі шықса, өзі келсе. Бұл бізде жұлдыз. Қалайсың жұлдыз, барлығы дұрыс па? Сәлеметсіз бе, барлығы жақсы. Сәлеметсіздер ме? Көңілі күй. Негізі бір түрлі екен. Ялма, барлығы дұрыс. Сені шақырудың өзіндік бір себептері бар. Жалғас, не деп жатсың? Егер сен қарсы болмасаң, мына орындыққа отыра аласың ба? Одан кейін барлығын өзім түсіндіремін, иә? Жақсы. Иә? Шымылдық абылай бізде жабылсыншы өтініш. Иә, айттым ғой, бүгін тосын сыйлар өте көп. Негізі енді қиын болып тұр, бірақ үміткер жоқ қой жұлдыздың. Иә. Сондықтан үміткер келді және дайын шығуға осы жерде отырған жігіттердің досы емес, өздері де емес. Барлығымыз бірге көрейік, студиямызға шақырсақ, келіңіз. Қазір келе жатыр, міндетті түрде шығады. Және Сержан, көрдіңіз ба, бұндай әуен барлығымызда ойнайды негізі, сондықтан ренжудің еш қажеті жоқ. Мұса, қайда қарап жатырсың, айтшы? Мына жақтан үміткерді көріп қалам ба деп басы сол жаққа бұрылып. Иә, біреу өткенде болды, бір сақалдыным. Десең, қасында болады, мен мына жақта сөйлеп отыр да. Жұлдыз шыққанда не ойладың, Мұса, айтшы шыныңды? Нәп жүрнау дедім. Енді жаңа қатысушы ретінде солай қабылдаймыз ғой енді. Жаңа емес, сенмен бірге осы жерде отырған қатысушы ғой жұлдыз. Онда мен неғып отырмын деймін, мына жерде. Иә? Арыстан не үшін отырса, сен де сол үшін отырсың. Диана ханым, онда интригаға ма, шынымды айтасаң жақсы, мен ішім біртүрлі болып отыр ше. Сенің түк қатысың жоқ жұлдыздың дәл қазір студияға шығуыңа, шынымды айтам. Не? Ал осы жолы нақты, сондықтан Сұлтан Бен тағы да бір мәрте шақырсақ үміткерді, келіңіз. Қош келдіңіз, көргенімізге қуаныштымыз. Жұлдыз да келіп қалды, сіз жұлдызға келіп қалған екенсіз. Қош көрдік, Диана. Қалдарың қалай, амансыңдар ма? Шүкір, аман есің. Ассалаумалейкум, жалпы. Жұлдыз. Таныдым. Таныдың ғой? Таныдым. Мұнда шымылдықтың түк қажеті жоқ сияқты. Абылай, тағы бір мәрте көмектессең.
Муса жылдызға неге жүрсің десе, жылдыз бердаққа неге жүрсің деп жатыр. Енді осы уақытқа дейін қанша гүл жіберілсе жылдызға, оның барлығын жіберген адам бізде бердақ, таныстық тоқтасады. Мен соңына дейін барам, мен жаулаймын бұл қызды деп. Біздің көрермендерге, қатысушыларға да түсінікті болсын. Бердақ бір мәрте өзінің бағын сынап көрген еді, студияға үміткер болып келді. Осымен екінші мәрте бағын сынап отыр, ал дәл қазір экранға назар аударайық. Сіздерге де кішігірім дайындалған бір сюжетіміз бар. Көрейік. Есім Бердақ. Жоқ, негізі күткен жоқпын. Мен жұлдызға келіп отырмын. Насыйлық Бердақтан жұлдызға. Тәттілер, Рахмет Абылай, рахмет Бердақ. Қалың малының бағасын білесіз ғой? 2 миллион. Соған сіз дайынсыз ба? Неге дайын емес? Дайынсыз сонда, е? Біліп бәрін келдім ол. Мен де жанында 24 сағат жанында жүрейін, мүмкін менің жолым болып кетті. Одан ештеме өзгермейді ғой. Мүмкін өзгерер. Жоқ, Алланың қалауы болса, тау жермен тең болады. Жоқ. Алланың қалауы болса, түкірікте көл болады. Мәссаған. Жоқ, мен өзімді білемін және... Бұл сенің соңғы әрі нақты шешімің бе? Ертең тағы да Бердақ жаулауға әрекеттер, қадамдар жасаса, сенің шешімің өзгермей ме? Жоқ, өзгермейді, себебі аға қарындас ретінде, дос ретінде араласайық. Солайынан маған жақсы, мен және солай қалаймын. Не, осылай аяқталған еді, жұлдыздың жауабы өзгермесе де Бердақтың да пікірі өзгермей жатыр. Бердақ, енді сен тағы да жоқ деген жауапқа дайын болып келдің бе сонда? Ердің кезі үшке дейін ғой, екіншісін пайдаланып отырмын ғой қазір. Әлі біреу бар дейсің. Білмеймін, жұлдыз, күттің бе, күтпедің бе? Шынымен күтпедім. Бірақ сол кезде таныстық тоқтағаннан кейін бұл кісі маған жазып, звондап жүрді. Бірақ мен жақтан ешқандай ответ болмағаннан кейін қоятын шығар деп ойлағам негізі. Со, қызың жоқ дегеннің өзі я мен тең дейді ғой, себеп жауап беріп бір қой дейтін сөз бар ғой. Жұлдызға қарасақ, бұл сөзді құптамайтын, қолдамайтын сияқты. Жоға, прикол емес. Сержан, Бердақты танисыз, білесіз, не дейсіз енді? Бір ағалық пікіріңіз болса? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Көргеніме қуаныштымын. Жалпы енді Бердақ жайлы айтатын болсақ, енді Бердақты мен 100% білмесем де, бірақ бір мақсат қойса, енді сол мақсатқа жетпейінше талпына беретін жігіттердің қатарынан да, енді бұл қадамыңды мен егер сен шынымен соны қалап тұрсаң, уважение қалай болады? Құрметпен. Құрмет деймін да бұл неңді, қадамыңды. Бірақ бір көзге көрініп тұрған нәрсе, жұлдызда қалау жоқ сияқты. Менің көзіме мүмкін қате көрініп тұр. Жібірем жаңа күліп шыққан еді, қазір серьезно болып қалды. Әне, енді күлді. Бердақ, енді сені ол нәрсе атталып кететін етпей ма? Итер. Итермей ма сені ол нәрсе? Жалпен білем ғой, сен бір қыз ұнатсаң, сол қыздың түбіне жетпенше қоймайсың. Ол жағынан... Түбіне жеткен, несі қарсын? Жоқ, түбіне жеткен дегенде, сол қыздың жүрегін жалмағанша... Қате естіледі екен дөйлеп, түбіне жеткенше. Айран қазақтарым кенім ғой. Ой, естідің, қазағым ай. Жоқ, мен олай неткенім ғой, айтқаным, жүрегін жалмағанша қоймайтын жігіттердің қатарынансың деп отырмын да. Соңына дейін барасың. Соңына дейін барасың деп отырмын да. Жоқ, мысалы бір жұмыстың өзін алатын болсақ, сержан, болмай қалса қолыңды бір сілтеп кетіп қалмайсың ғой. Үлкен өмірге қадам басып жатқаннан кейін адамның өзінің таңдауы болады, сол үшін алғары ұмтылу керек қой, болмайтын нәрсе жоқ қой, өзің білесің ғой оны. Бұл просто мен өзің жақсы білесің ғой, болмайтын нәрсе жоқ қой. Досым ау, қойшы сен қолдамағанда басқалар. Жоқ, мен сені қолдап отырмын, сен қате түсінбе оны. Келген қадамыңды құрметтеп отырмын деймін. Просто мен өзіме қарап судить етіп отырмын да, сен үшін мысалға маған егер қыз отказ берсе, мен ары қарай білмеймін. Сен жаңа атталып етіп жатса, сол жаңа қамалды алып тастайтындай сен маған бір баспалтақ бола тұрсай, досым ретінде сол кезде жетеміз. Мен сен үшін лесін сау. Ассалаумағалейкум, қош келіпсің. Диана ханым, мен басындашы, Гүлекеңде қанша рет отказ берді мысалы? Жоқ, мен ешқандай да дайын емеспін. Жоқ, ештеңе жоқ, кәдімгідей мүмкіндік берген жоқ та. Бірақ мен
шынымен қанша рет талпындым, қанша рет ниеттендім, Аллах адам ниетіне қарай береді, ниетің түзу болса, иншаллах жетесің бұйырса. Және де маған үйленгеннен кейін Гүлеке бір секрет айтқан, маған есіңізде ма, мен бірінші келдім ғой. Бірінші келдім ғой. Сол кезде бірінші апталықта естеріңізде ма, жобадан кім шығады? Мери әлде деп шықты. Сол кезде Гүлекең маған дауыс беріп, Мери шықсын деп. Өздеріңіз ойлаңыздаршы, қанша рет мысалды енді, қанша рет отказ берді, қанша рет енді қалмады. Бірақ Аллаға шүкір, қазір біз отбасымыз. Иншаллах енді сондай күн сендерге де бұйырсын. Әмин. Сол сәттілік. Доконца. Доконца баратын жігіттер көп болсын. Рамазан. Ой, Арыстан-ай. Жайнаш, өзің бірнеше мәрте болашақ жарыңа, қазіргі күйеуіңе жоқ деген қыз ретінде Жұлдызға не айта аласың? Жоқ, енді бұл жерде айтайын дегенім барлығы жігітке байланысты. Егер жігіт дұрыс подход деп айтамыз ғой, дұрыс подход таба алса, әрине, кез келген қызды сындыруға болады. Подход таба білді деп ойлаймын. Сол себепті соңына дейін жетті. Енді бұл жерде де барлығы тек қана қызға емес, жігітке байланысты. Барлық нәрсе жігітке байланысты. Эфир біткесін Мерейден бата аламын ғой. Иә. Арай. Мерей. Ана жақта Сержан айтып отыр, аузыңа түкіртсе деп. Түкіртпейтін жан. Арай Бердақты таниды, қателеспесем. Бәрін танимын ғой мына жерде. Жоқ, енді сіздер араласып бір... Бердақ сәлем жоқ, иә? Былай сәлеміз түзу, бірақ былай жақыннан араласқан емеспіз. Енді білем ғой, өзі айтқаннан қайтпайтын жігіт. Арыстан чыты. Жоқ, біз араласқанбыз, иә, айтқаннан қайтпайтын жігіт. Жақсы жігіт негізі Жұлдыз. Бердақ иманды, өз сөзінде тұратын. Енді келіп отыр, екінші қадамның өзі батырлық деп ойлаймын. Қадам қосылды. Арыстан бүгін ешкімге сөйлетпеді өзінің әзілдерімен. Арай айтатын пікірінде ұмытып қалды енді. Иә. Әлия әпке, сіз Әлия әпке көріп жүрсіз бе? Қосылайықты тамашалап, білесіз бе не болып жатқаның? Бұл күйін көрдіңіз бе? Мен Бердақты да Жұлдызды да танымаймын жақыннан. Сырттай танимын ғой. Екеуінен мүлдем жұп көріп тұрған жоқпын. Жараспайды. Неге екеуін танымасаңыз, сіз қалай айтасыз екеу жұп емес деп? Енді былай Инстаграм бар, телевизор бар, көремін ғой, бірақ екеуі сырт көзге түкте жараспайды. Сіз бірінші танымайын дедіңіз, одан кейін Инстаграм бар, телевизордан көремін. Жоқ, былай араспаймын, екеуін жақыннан вообще көрмеген. Бірақ жұп көріп тұрған жоқсыз. Жұп көріп тұрған жоқпын. Жұлдыз Мұсаға жарасады негізі. Сырт келбеті. Ал бірақ екеуін вообще білмеймін. Арыстан, қалай ойлайсың? Сырт көзге вообще жараспайды. Арыстанға микрофон жеткізсеңіздер. Мәссаған. Не деген қарапайым қатысушылар жиналып қалған бүгін? Жоқ, просто Арайды емес, Арайдың баласын ойлап отырмын десең. Үйде жалғыз алып кеттім, не болып отыр екен деп, тамақ іштім екен деп. Енді қалжың қалжың ғой, енді Бердақты былай сырттай танимыз, былай араласып көрген жоқпыз ғой, иә, Бердақ. Сол себепті енді білмеймін, қайтпаймын деп отыр ғой. Екінші попыткасы, үшіншісі бар әлі бұйырса, бірақ Жұлдызға қарасаң, бірақ уже Бердақтан шаршап кеткен сияқты ше. Андай ше, екінші попыткам, иә, қойш, тағы нең бар деген сияқты, ана прикол ұстап тұр да, уже шаршап кеткен, ана уже не хочет ана деген сияқты ғой, енді басқасын хочет деген сияқты ғой. Сол себепті білмеймін енді. Енді не дейміз, бақыт тілейміз, бақытты болсын. Болашақта Бердақ мармалат болса, Жұлдыз шоколад болсын, өшін бір шапалық болсын. Бізде осы бір керемет сөздерден кейін жарнама, қымбатты көрермен, жарнамадан кейін Жұлдыз өзіңнің бір шешімін дайындай отырсын.